Саламатсыздар ма оқушылар, бүгін сіздермен 128-ші сабақты өтетін боламыз. Балалар бірінші ТЖБ-БЖБ жауаптарын алу үшін каналға подписаться және колокольчикті басып қойындыр. ТЖБ жауаптар шықты уже каналға балалар, сонымен қатар балалар жаздың 3 айында қазақ тілінен тегін біздің каналға тіркелген балаларға сабақ өтетін боламын. Колокольчикті басып қойсаңдар, сендерге хабарлама барып отырады. Сөз таптарымыз өтіп жатырмыз балалар. Қайталап жатырмыз. 40-шы жаттығуға қараңдар, мәтінді тыңда дейді. Мен оқып берем, мұқият тыңдаймыз. Ауылға барғанда. Мен биылғы жазда ауылға бардым. Онда менің Ергөбек ағам тұрады. Жаз бойы ағамның қыздары Нәзерке үмітпен бірге картоп түптедік. Пияздың арам шөбін жұлдық. Шілденің ыстығы кезінде суға түскен қандай рахат. Қайта-қайта шомылып жүріп, мен мал тудыда үйреніп алдым. Ауылдағы әрбір күнім қызықты өтті. Балам, Дарханжан ала жаздай жәрдем берді. Бір мая шөп тұрғыздыңдар. Еңбегіне бірденке беретін шығарсың, деді әжем. Былтыр бір қой атаған еді. Жоқ, берем қой, деді ағам күліп. Биылғы жұмысы ерен болды. Сондықтан Торбенің құлынын мінгізсем бе деп отырмын. Сөйтіп ауылдан ат мініп қайттым. Биыл құлын болғанымен өсе келе ат болмай ма? Жыл 12 ай кітабынан. Балалар, мәтін қызықты. Түсінсеңдер астындағы сұрақтарға жауап берейік. Дархан қайда барды? Дархан ауылдағы ағасының үйіне барды. Ауылда Дархан немен айналысты? Ол қандай бала? Дархан ауылда жаз бойы картоп түптеп арам шөп жұлып, шөп жинап ағасына көмектесті. Ол өте еңбек қор. Еріншек деген мінезі жоқ бойында, е, балар. Сонда еңбек қор, бала. Оған ағасы не атады? Неліктен? Оған ағасы жаздай көмектескені үшін Торбенің құлынын атады. Құлынын сыйлады. Неліктен? Себебі? Ерен еңбек үшін деп жатыр, балалар. Яғни, ағасына қол ұшын беріп, көмектесіп, көп жұмыс атқарған үшін. Ал сен ауылға бардың ба? Ауылға барғанда не істейсің? Мен ауылға әр жаз сайын барамын. Ауылға барғанда апам мен атама көмектесемін. Бау-бақша тазалап жеміс жидектер егеміз. Ауылда мал бағамыз, ағаларым сол малға қарап, мен үйде апама тамақ жасауға көмектесем. Балалар, сендерде өздерің ауылда не істейтіндеріңді апайларыңа айтып бере қойыңдар. 40-шы тапсырманы сары қарай жалғастырайық. Саған қайда демалған ұнайды? Мен таза ауада демалғанды жақсы көрем. Сондықтан таулы жерлерде өзен көлдердің жағаларында демалған ұнайды. Балалар, сендерге де шомылған, тауға шыққан, қыдырған, басқа мемлекет, басқа жер көрген ұнайды деп ойлаймын. Сендер де ұнайтын қалаған жерлеріңді айта қойыңдар. Мәтіннің алғашқы екі сөйлемін жазып, сөз таптарына талда дейді. Сөз таптарына талдаймыз. Мен биылғы жазда ауылға бардым. Мен кім? Зат есіме бардым, не істедім, етістік. Қашан биылғы жазда, қашан жазда, яғни бізде мезгіл үстеу, мекен үстеу деген. Біз мезгіл үстеуді көріп тұрмыз, биылғы жазда. Ауылға, қайда ауылға, мекен үстеу. Онда менің Ергөбек ағам тұрады, қайда онда, мекен үстеу, е, менің кімнің есімдік Ергөбек ағам, кімім, зат есім, не істейді, тұрады. Арғарай балалар, 41-ші тапсырма. Көп нүктенің орнына негізгі зат есімді қойып жаз. Кезекші. Негізгі зат есім түбірі, яғни түбір сөз табады екеміз, түбір зат есімді. Кезек. Сыйлық сый. Көлші көл. Іскер іс. Сөздік сөз. Дос. Яғни достық түбірі дос екен. Негізгі зат есім дегеніміз не? Түбір сөзден болған зат есімді біз негізгі зат есім дейміз. Мысалы, су, ыдыс, жұмыс, тағы да сол сияқты. Туынды зат есім дегеніміз не?
Бұлардың бір-бірінен айырмашылығы неде? Түбір сөзге жұрнақ жалғану арқылы жасалған сөздерді туынды зат есімдейміз. Мысалы, жұмыс сөзіне кер жұрнағын жалғасақ, туынды, есім, жұмыс кер сөзі шығады. Кенен балалар? Екеуінің айырмашылығы, егер біз негізгі зат есімге жұрнақ жалғайтын болсақ, туынды зат есім шығады. Ол басқа мағыналы, яғни сөз тудырушы болмаса, сөз түрлендіруші жұрнақтар арқылы басқа сөз мағына ие болады екен. 42-ші тапсырма кестені тиісті сөздермен толтыр. Балалар, бізге жұрнақтар берілген, біз туынды сөз тудыруымыз керек екен. Бірінші қарай ойындыр, шы жұрнағы жұмыс сөзін тіркеген кезде жұмыс шы деген туынды сөз пайда болды. Балалық, жастық, балалық, лыққа осында лық жұрнағы жалғауға болатын сөздерді өздерінде ойланып көріңдер. Тық, жастық, кер, айла, кер, ғарыш, кер деген сияқты. Ла, бағала, панала, буында, балалар түсінікті болса, арғарай жалғастырай. 43-ші тапсырмаға қарай қойды. Сағат тілі бойынша екі әріптен қалдыра отырып оқысаң, мақал шығады. Қай әріптен бастап оқу керек? Балалар, біз қарай отырып, о әріпінен бастады, қарай қойындар. О, екі әріпті тастаймыз, ны мен зыны, қы. Қымен тағы да екі ғыны тастаймыз, у. О, қы, у, оқуй. О мен аны тастаймыз, и. Ды мен ныны тастаймыз, үшінші әріп, ны. Ине, оқу, ине мен құдық қазғанда, яғни, ортасына екі әріп тастай отырып, әріптерді теріп алсақ, бізде оқу инемен құдық қазғандай деген мақал шығады екен. Біз қай әріптен дегенде о әріпінен бастап оқиды екеміз. Балалар, сабақ түсінікті болды деп ойлаймын. Колокольчик және подписацияны басып қойыңдар. Жаз айларында балалар кездескенше.